Қорқыт атындағы Қызылорда университетінде тағылымды шара болды. Онда оқытушы профессорлар Қазақстан Республикасының тұңғыш президенті Нұрсұлтан Назарбаевтың ел дамуындағы тарихи рөліне тоқталды. Тәуелсіз Қазақстанның қалыптасуына өлшеусіз үлес қосқан тұлға біздің тұңғыш президентіміз Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаев. Бүгінгі таңда Қазақстан әлемдік қоғамдастықтың толық құқықты мүшесі, экономикасының мықты, қуатты халқы және болашаққа үлкен жоспарлары бар іргелі мемлекет. Осы орайда оқытушы профессорлар тәуелсіз Қазақстанның дамуындағы елбасы рөлін жоғары бағалайды. Тұңғыш президент елбасы Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаевтың қазақ қоғамының қалыптасуы мен дамуында үлкен еңбек сіңірген тұлға. Назарбаев қазіргі таңда әлемдік дәрежедегі саясаткер, әлемдік дәрежедегі мемлекеттік қайраткер. Баяндамашылар тұңғыш президентіміздің түрлі стратегиялық бағдарламалар мен саяси реформаларының маңызын сөз етті. Қорқыт ата атындағы Қызылорда университетінде тәуелсіз мемлекеттің негізін қалаушы тұңғыш президентіміздің мерекесін кеңінен насихаттауға бағытталған ауқымды іс-шаралар өз жалғасын таба береді. Жиынға қатысушылар айтулы мереке ел үшін мақтаныш екенін айтты. Еламан Жаматов, Бөгенбай Басилов, Досхан Сәтбай, Қызылорда телеарнасы.